Мектепте ұялы телефон қолдануға шектеу енгізген елдер қатары артып келеді. Өйткені осы құрылғының кесірінен балалардың оқуға деген ынтасы төмендеп кеткен. Мамандар гаджеттердің оқушылардың денсаулығы, психикалық жағдайы мен ұйқысына да кері әсері барын айтады. Францияда 2018 жылдан бері мектеп аумағында гаджеттерді қолдануға болмайды. Енді биылғы оқу жылынан бастап оларды ұстауға да рұқсат жоқ. Оқушылар телефон, ақылды сағат пен планшеттерді білім беру мекемесіне кіргенде бірден шкафқа салып кету керек. Бұл пилоттық жоба. Әзірге 200 мектепте енгізілген. Жоба тиімділігін көрсетсе, келер жылдың басынан барлығы да тиісті талапқа бағынатын болады. Ал Грекияда биылғы оқу жылынан бастап балалар телефондарын сөмкесінен шығармау керек. Ережеге бағынбағандар бір күнге сабақтан шеттетіледі. Бұл жергілікті білім беру министрлігінің кибербуллингпен күрес саясатының бір бөлігі. Биыл көктемде мұнда сыныптастарын суретке не видеоға түсіріп, оны мазақ етіп интернетке салған үшін оқушыны мектептен шығару туралы ереже күшіне енген. Ақштың 14 штатында мектепте телефон қолдануға қатысты шектеу бар. Жақында Калифорния губернаторы да мектептерде смартфондарды қолдануға тыйым салатын заңға қол қойды. Оған 6 миллион оқушы бағынады. Калифорниядан бөлек Ақштың тағы 13 штатында гаджеттерді қолдану бойынша шектеулер бар. Билік дегенмен бұл оқу процесінде балалар мүлде цифрлық құрылғыларды қолданбайды деген сөз емес дейді. Шектеу тек телефондарға қатысты. Жұлдыз Атагелдиева, 24 кезі.